көп жағдайда қазір таңда біздің спорт құлдырап төмен деңгейге кетіп қалды. Қазақ болмыс жол порқы. Спорт ол қысқа ғана ғұмыр. Спорттан кейін қойғаннан кейін бес уақытыңды оқы. Қажылығына бар. Ата-анаң қызмет жаса. Енді әрине қазір сақал қойғандардың бәрі ренжіп, бәрі комментарий жазар. Бапкері: "Ей, ты" деп отыр ғой. Шын керек, егер сол жерде мен болғанда анау бапкер сол жерден тірі кетпейтін еді, мен жібермейтін едім ол жерден. Шын керек. Қазір таңда енді көп нәрсені шатастырып жатырмыз ғой. Өзіміздің мысалы салт-дәстүрімізді ұмытып жатырмыз деген сияқты. Өзгенікін алып келіп кіргізіп жатырмыз. Енді қандай жағдай болмасын, біздің болмысымыз қазақ қой. Біз қай кез болмаса да мысалы қарап тұрсам, мысалы аруақ деп жауға шапқан, иә, кезінде мысалы бабаларымыздан кеткен дүние қазір таңда бір күнде алып та жоқ қылып жібердік мысалы. Енді осы үшін мысалы көп мысалы сақалды жігіттердің бәрі сөгетін шығар, бірақ енді сөксе де қалай демесе де, бірақ өз ойлары өздерінде. Мысалы маған ол үшін өздері біледі. Мысалы болған нәрсе ол болған нәрсе, оны өзгерте алмайсыз. Сендер бүгін дүниеге келіп ол нәрсені өзгерту мүмкін емес. Сондықтан аруақ деп шапқан мысалы ата бабаларының аруақтарының басына барып сыйынған емес, құран бағыштаған. Мысалы мен өз басым олимпиаданың алдына барған кезде Қожа Ахмет Яссауиге бардым, баба түкті Шаш Тазизге бардым, Қарахан, Айша Бибі бәрін аралап, бәріне құран бағыштап, өлі риза болмай, тірі байымай деген қазақта жақсы сөз бар. Оның бәрі жайдан жай алған нәрсе емес, ол кейінгі уақытта, мына соңғы уақыттарда өкінішке орай жастарымыз сәл шатасып бұрып алып жатыр да барлық нәрсені. Сондықтан салт дәстүрмен келатқан нәрсені, ол нәрсені жоғалтпау керек. Сондықтан мен ол нәрсені зиярат етіп құран бағыштап қайтқаным, құрбандық шалғаным бар. Ол рас. Әлі де сондай нәрсені әке шешеме құран бағыштап тұрамын, Құдайға таратып тұрамын. Мүмкіндігім болып тұрса арасында таратып, шашып, көмектесіп тұратындай жағдайлар болып жатады. Әрине ол күн емес, сәт туған кездерде. Сондықтан ол нәрсе бар нәрсе, оны жоққа шығармаймын. Сондықтан ол Бекзат ағам өз алды істеген істеген, мен өз алдым істедім. Жаман болған жоқпын, аллаға шүкір. Елдің сенімін Бекзат та ақтады, ағам мен де ақтадым. Сондықтан ол нәрсе қазір соңғы таңда мен бір спортшылардың жасап жатқанын байқап жатқан жоқпын, бірақ көп жағдайда қазір таңда біздің спорт құлдырап төмен деңгейге кетіп қалды. Ал өзбектер қазір таңда осы салт дәстүрді әлі жоғалтпаған, осы салт дәстүрді ұстап жатыр және олардың спорты да жарытап жатыр. Бәрі жүріп қазір көбісі айтуы мүмкін, ол соған байланысты емес, ол қазір жүйеге байланысты. Енді қанша дегенмен мен ойлаймын, бағанағыдай өлі риза болмай тірі байымайды демекші, ол қанша дегенмен жолыңды ашып тұрса, нәсіпеңді беріп тұрса, сондықтан ол нәрсені ұмытпау керек деп ойлаймын. Қазір де ол нәрсе болу керек сияқты. Сіздің ойыңызша неге қазір бүкіл спортшылар осы күрес болсын, бокс болсын, барлық жерде барлығы сақал қойып, барлығы діни ағымда жүрген сияқты ма? Мүмкін біреулердің тәрбиесі ма? Ол бір жаппай қалай қарап жатырсың? Неге сондай болып кетті? Енді қазір таңда мысалы қоғам көпсі мысалы еліктегіш қой. Енді қазақ, біз өзіміз сәл еліктегіш десем артық айтқаным емес шығар. Бір күн жыртық джинсы шыққан кезде қыздарымыз бәрі келіп кеткен жоқ па? Қарап тұрсам бір күн анау бір мода бірдеңе шығады, соны киіп алады әйтеуір. Сондай елміз ғой. Біреу орысша сөйлеп тұрса, орысша сөйлеген соған орысша сөйлескенге мен мәз боламыз. Мысалы шынайы біз өзіміз әлі өзіміз таппай жатқан сияқтымыз кейбір кезде. Қазақ болмыс жоғалтпау керек қой. Сондықтан мынау қарап тұрсаң Турцияда мысалы қазір таңда мысалы көп жігіттер сақал қойғанымен қазір таңда көп кинолар көріп соған байланысты қойып жатқан жағдай болып жатыр қазір. Ал кезінде иә жаңағы араб дінін алып келіп арабтың жаңағыдай жерлеуге болмайды, қырық қадам деген болмайды деген нәрселер көп болып кеткен, қазір сәл сәл басылған сияқты негізі. Сондықтан ол да сол еліктеген арқасында сол жаңағы спортсмендерім сақал қойып бес уақыт намаз оқып. Мен айтар едім мысалы көп кәсіби спортшылармен мен келісетін шығар. Кәсіби спортшы деп айтайыншы, анау ауыл арасында жүрген жаңағы спортқа тимей дәрежеге ешқандай, мен бірге сұхбат бергем, өз өзін дәлелдей алмаған жігіттер сақал қойып өздерінің біреудің алдында дәлелдегісі келетін сияқты да, мен үшін ше. Өйткені ол өз өзін ештеңеден көрсете алмады, реализация болмады ода. Ол не спортта болмады, не білімде болмады. Енді ол сол сақал қойып кішкене көшеде бүйтіп анау болмайды мынау болмайды деген бір соған бір күшті көрінеді сияқты өзіне, бірақ шын мәнісінде ол өте әлсіз, өте көзге аянышты көрінеді да. Сондықтан бұл жерде спортшылардың қазір көбісі қойып жатқаны
мен айт көпсіне айтам кезікеңізде, жігіттер, бұл спорт, бұған режим керек, нәтижеге режим керек. Алланың өзі айтады ғой, ембегет берем саған деп. Талаптанбасын, ембегет бесін, сен азын кешкен мысал, намаз оқып, түрі дайындығын жасамасын. Алла қалай саған береді? Алла саған 12 мүшені бүтін қылып мүмкіндік берді ма, залға баруға, чемпион болуға, осы дәрежеге жетуге. Онда сен әрекет ету керексің. Құдайдан тіле, бірақ әрекет сенен болу керек. А біздің қазір көп спортшылардың өкінішке орай, көбісі тілейді, сүнген әрекет етпейді, нәтиже болмайды, сосын елдің бәріне ренжулі. Сондықтан мүмкіндік бар ма, осы спортмен үнемі айтатын, жаңа тағы да бір сөздерімді айтамын, спорт ол қысқа ғана ғұмыр. 4 жыл, 8 жыл, біреулер даже олимпийский ұлттық құрамаға кіре алмайды да. Ал кірген балаларға ол мүмкіндік 4-5 жыл, мүмкін осы бір циклда сен болсаң болып кетесің, болмасаң кейбіреуі калека болып қаласың дайындық кезінде соққа қалып. Сондықтан осы 4 жылдық мүмкіндік берді ма, соны тоғынан өз-өзін спортқа арнап, денсаулығын арнап, мен қазір жастар көріп жатқан болсам, мен айтатын едім, 4 жыл берді ма саған, 8 жыл берді ма, тоғынан спортқа арна. Намазыңды, басқасын, енді Алланың алдында бәріміз сенеміз ғой, ең басты жүрегің таза болса, сені Алла ешқашан ол тозаққа апарып тықпайды. Жүрегің таза болса, спорттан кейін, қойғаннан кейін 5 уақытыңды оқы, қажылығына бар, ата-анаң қызмет жаса, ананың аяғын жу, әкенің аяғын жу, оған әдемі бәрі жарасады ол кезде. Спорттық мансабында аяқта бірақ. Бірақ спортта жүрген кезде азанда тұрып, түнде тұрып, ұйқың қанбай, өз-өзіңді қинай беретін болса, организм деген ол сондай нәрсе, Құдай жаратқан өте нәзік. Егер оны қазір спортта жүргенде сөйтіп жаралайтын болсаң, ол спортта ешқандай нәтиже бере алмайсың. Ал спортта нәтиже бермегеннен кейін онда енді білмеймін, елінің бекерге сен 15 жылын құрттың деп айтса болады өмірінен. Одан да үйт намаз оқитын болсаң, онда сабағыңды оқы, басқа саладан өзің жақсылап көрсетті. Сондықтан да қазақстанда спортшыларға өзімен кейінге жатқан нелерім осында кеңес беретінін. Енді әрине қазір сақал қойғандардың бәрі ренжіп, бәрі комментарий жазар, бірақ енді бұл ақиқат. Өйткені Серік Сәпиев те оқыған жоқ, Бақыт Сәрсекбаев те оқыған жоқ, мен де оқыған жоқпын спортта жүргеннен кейін. Бірақ спорттан кейін кеткеннен кейін осыған кеткеннен кейін осыған бәріміз жай жай келіп жатырмыз. Сондықтан осылай болу керек деп ойлаймын. Қазір ұлттық құрама сапында бапкерлер ауысты. Бір осы соңғы сіздер әлем чемпионатына барған бапкер өз орнында аз отырған сияқты ма, қалай ойлайсыз? Тағы бір цикл беру керек. Енді Қайрат Сәтжановты өзім вице-президент болып келген кезде өзім ұсындым. Сосын ұсынғаннан кейін сол жігітті бәріміз жұмыла шеше келе сол кісіні тағайындадық. Бұл қысқа бас жаттықтырушы, аға жаттықтырушы қылып тағайындадық. Енді оған бокс федерациясының президенті бар Кеңес Хамитұлы, одан кейін министрліктің қолдауымен, жан жақтың қолдауымен сол кісі бас аға жаттықтырушы болып, бас тренер болып келді ұлттық құрамаға. Енді ол кісінің кетуі көбісі біле бермейді, ол кісінің кетуі, ол кісі істейтінеді әлі де, ол кісіні ешкім жұмысқа қойған жоқ. Ол кісі денсаулығына байланысты, өздеріңіз білесіздер, мынау бір беті, 10 беті парализовать етіп, 10 беті істемей қалды толығынан. 10 жағы істемей қалды десе болады, 10 жағы. 10 жағы тұтасынан істемей қалды, содан кейін ол кісі жұмыс істеуге денсаулық жарамағаннан кейін соған байланысты Мырзағали Айтжановты қайтадан ұлттық құрамаға шақырып, қайтадан алып келді десе болады. Сондықтан енді ол кісінің кетуі денсаулығына байланысты, ол кісіні ешкім жұмыстан қойған жоқ. Біздің менің ойымша құрама жаттықтыратын бапкерлер бар, бірақ енді сәл мынандай әй деп қоятын бір азамат мінезді қайсар тұлға көріп тұрған жоқ мәзір. Әзірге бір қайсар мінезді бір мынау өзбектермен де басқасымен де бір өзінің деңгейінде сөйлесіп, бәрін орнына қойып, күш қуат көрсетіп, бапкерді ұлттық құраманы жақсылап тәрбиелеп, балалар сыйлайтын бапкерлер көп, бірақ тұлға ретінде қарайтын бір ондай мырзадан басқа қазір таңда енді мен басқалар ренжес. Марат Жақиевтің қолынан келеді. Сондықтан ол кісі де жас кандидат, бірақ енді ол кісі өзі істемейді. Өйткені мен ол кісіні білемін ғой, ол кісі ондайға қызықпайды. Ол кісіге қанша ұсынды, ол кісі бармай қойған. Сондықтан ол кісі ондай қызықпайды, ол кісінің қолынан келеді. Сіздің жеке бапкеріңіз? Мен жеке бапкерім, ол кісі өте мықты кісі, мықты бапкер, ол кісінің де қолынан келеді. Бірақ ол кісінің мінезі сәл жұмсақтау, ол кісінің мінезі сәл жұмсақтау. Сондықтан бұл жерде сәл ер мінезі, қатты мінезі азамат керек сияқты өзіме. Соңғы кезде көп талқыланған бұл жаңағы
біз сені отырған былайша айтқанда капитанымыз болды болған деген Қоқабаевтың енді ең бір маңызды сәтте Жаловқа қарсы шықпай қоюы. Соның алдында бір апта бұрын ғана Жалов өзбек боксы қазақ боксын озып кетті деп сұхбат берген. Соны оқыды, көрді, бірақ соған қарамастан бір шешуші сын сағатта өзбекке қарсы шықпау деген енді біздің жанкүйерлер оны дұрыс түсіне алмады, өйткені дерби сындыра алмады. Бойларына сындыра алмады. Оны қабылдау қиын ғой. Қабылдау қиын, шынымен де біз тіпті есемізді жібермейтінбіз сіздердің кездеріңізде өзбек деген қазақтың айласын асырады деген әңгіме болмайтын бізде. Қазір мүлде басқаша. Ал енді шықпай ғой, ол мүлде бөлек. Бізде неге бірдеңе болса жарақаты бар деп бір ақталатын секілді. Әлде біз қателесеміз бе? Жоқ, халық сыншы ғой негізі. Сын арқылы мін түзеледі деп деп айтамыз ғой. Бұл жерде енді негізгі бұл сұрақ тікелей мен қазір жауап берсем, мен өзім әріптестерім, інілерім ренжуі мүмкін. Бұл жерде тікелей сұраған бапкерлерге қою керек негізі. Өйткені мен ол жерде болған жоқпын, шын мәнісінде не болған білмеймін. Жарақат болды ма, болмаса шықпай қойды ма. Енді қорқып қалды деп қамшықты айта алмаймын. Қамшық қорқып қалатын азамат емес ол. Азаматтығы, жігіттігі оның өз алды жетеді. Бұл жерде бір мін бар. Оны мен де білмейтін, енді бапкерлер ғана біледі, қасында не болған қамшықтың өзі ғана білетін. Сондықтан қамшықтың өзінен сұраған жөн шығар. Сондықтан інімнің мән жайын білмей жатып айтқаным ұят болар, өйткені ол жылдан өзім де өттім. Бірақ енді шын керек, өзім қанша қолым сынған болса да, қолым бөлініп тұрған болса да, қолым көтермейді сынып тұрған болса да, сол бір қолмен боксастық қой. Сондықтан енді бұл жерде қамшықтың өзі біледі, өзі жауап берер. Сондықтан қамшық үшін жауап бермей қояйын. Ал енді өткенде бетінен алып төсіне шауып атқан дұрыс емес қой сіздің ойыңызша? Серік Сапиевтің жағдайында өзіңіз ойыңыз? Енді Серік Сапиевтің жағдайына байланысты келетін болсақ, бірінші кезекте бұл жерде мен ойлаймын, Серіктің бірінші өзінде қателік бар шығар. Енді әріптес ретінде, досым ретінде айтайын, енді жасың 40-қа келді, ол жастардың күресетін жерінде нем бар? Сен білесің ғой қайда бара жатқанды, ол жерге барғанда сені ана лақтырады. Ол оңай спорт емес. Енді әрине ол формадан өзімде сенімді болып барған шығар, бірақ дегенмен жастардың ортасына жастармен жол беру керек, олардың қасын жақтамау керек. Ал екінші жақтан мен айтатын едім, Серікті қорғайтын едім. Екінші қателік ол жаңағы бапкері «Эй, ты» деп жатыр ғой. Шын керек, егер сол жерде мен болғанда анау бапкер сол жерден тірі кетпейтін еді, мен жібермейтін едім ол жерден. Шын керек, мен жігіттік мінезім жібермейтін еді, оны ол жерден шығартпайтын едім. «Эй, ты» деген үшін мен ол жерден шығартқызбайтын едім. Сөйтіп сөйлеген кезде мен сол жердің өзінде кірісіп кететін едім еркекше. Өйткені ұялатын емес, өйткені ол жерде «Эй, ты» деп маған сөйлейтін ол деңгейде емес бірінші кезекте. Екінші кезекте ол шәкіртіне дұрыс тәрбие бермеген. Мысалы «Эй, ты» деп тұрған, «Эй, кешір, ол сенен жасы үлкен» біріншіден. Екіншіден атақ даңқы бар. Сендер әлі оның баспалдағында жатқан жерде оның олимптің шын бағындырып қойған. И сен сонда мұрын боқ бола тұра, сен оған «Эй, ты» деп сөйлейтін, сен кімсің, қандай сен бапкерсің? Сен «Эй, ты» деп олимпиада чемпионға, ол комитеттің төрағасы болған, депутат болған азаматқа сен сөйтіп сөйлеп тұрсаң, сен шәкіртің не деп сөйлемейді? Оның түсіне жаңа ажыратып жатқан кезде жаңа қарап тұрсың, екі команда мына жағынан мынау жүгіріп, мына жағынан мынау жүгіріп кетіп, бәрі жабылып кетіп ұрмақшы да. Сол кезде ал жүгірдіңдер, орындар, сол кезде не болды? Сол кезде мен шын керек, мен болғанда әрқайсысын жеке жеке далаға шығарып қойып, кешім тізелеткізіп, кешім сұратқызып, кешім сұратқызатын едім, бәрін тізелетіп тұрғызып қойып, жаңағы шәкірттен бастап. Өйткені олардың өйтіп аяғын салып былай тепкілейтін де ондай деңгейде емес. Ал бапкерін оның жаңағы телеарналарында олай сөйлеткізбей, мысалы жеке сөйлесіп, оның «Эй, ты» дейтін ол қай дәрежеде? Сондықтан орнын білу керек та әрқайсысы. Қандай спортшы болмасын, ол мынау дәрежедегі спортшы мүмкін ашуланып кеткенде анау жас банкер дұрыс емес қой, алды да жерге ұрып құлатты. И білмеймін деген ол енді топассыздық, енді сауатсыздық, топассыздық. Сен рингке анерге шыққанда білесің ғой, 8 адам, мынау кім екен, мынау борец екен, мынау борец екен, мынау дзюдоист, мынау вольник екен, бәрін біліп тұрсың ғой. Сондықтан білмеймін деген ол жай ғана сылтау. Ал бапкерінікі нағыз ақымақтық, сауатсыздық. Эйтті деген ол өте ұят болды, өйткені ол біліп тұрып какой ты даешь деген ол менің басыма сыймайды. Сен өзіне беріп тұрсың, өзің сен не беріп тұрсың ана «Эй, ты» деп елің бойынша қаншама адам тұрған жерде. Мен болғанда Серіктің орнында сол «Эй, ты» деп тұрған адамдардың үстіне секіріп барып перетін едім, ана сөз өлгенше төбелесетін едім сол жерде, ештеңеге қарамай. Шын керек, өйткені
үйтіп сөйлейтін ол дәрежеде емес мен. Сондықтан менің ойым осындай, ол оған байланысты.